Қарағандыда әлем елдерінің әнұранын, астанасын, туын, президенттерін жатқа білетін зерек бала тұрады. Небәрі екінші сыныпта оқитын Әрсен Тәпенов тіпті кейбір елдердің тарихына қатысты тың деректерді де жадына сақтап алған. Ақылы асып туған вундеркинд пен аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы да тілдесіп қайтты. Африканың қай мемлекетінде ең көп адам тұрады? Нигерия. Ал Африкада Орталық Африка Республикасы деген мемлекет бар. Ондағы оның президенті кім? Туадыры. А Дональд Трамптың жасы нешеде білесің бе? 73. Әрсен Тәпенов жасына қарамастан осындай күрделі сұрақтарға оп-оңай жауап береді. Төрткүл дүниенің төрт бұрышындағы барлық мемлекеттің астанасын, президенттерін жатқа біледі. Оның географиялық орналасуын да әлем картасынан көрсету ол үшін еш қиындық тудырмайды. Зерек баланың мұндай ерекше қабілетін ең алдымен ата-анасы байқапты. Әлем картасына үйге алып кеп жабыстырып қойып ек, оны қарап жүріп кейін бізге айтады, бұл карталарыңыз ескі деп. Неге десек айтады, Африкада дейді, Судан деген мемлекет бар дейді. Сол біз сіздерде бұл бірақ мемлекет болып тұр дейді. Ал қазір ол Судан деген мемлекет бар. Сосын оңтүстік Судан деген мемлекет болып екіге бөлініп кеткен дейді. Грузия мемлекетінің флагы сіздерде ескі дейді бұл картада. Әрсен сыныптың ең кенжесі болғанмен оқуда озат, білімі жағынан қатарластарынан оқ бойы озық тұр. Мектеп табалдырығын енді аттаған кезде мекен жайын, ата-анасы мен туған туыстарының туған күндерін, телефон номерлерін жатқайтып, ұстаздарын таң қалдырған. Ол оқитын 102-ші мектептің мұғалімдері баланың есте сақтау қабілеті ерекше дейді. Сабақ өте бастаған кезде дауыссыз дыбыстардың үш топқа бөлінетінін, оның қатаң ұяң үнді екенін және оған неше әріп, қайсына қанша әріп жататынын бірден менің бір сабақта айтқанымнан ұғып алып, одан кейін біз талдау жұмыстарын жасаған кезде бұл бала жаңағы ешқандай мүдірмей тапсырмаларды орындап отырды. Бұл енді мен үшін, мұғалім үшін, бірінші сыныпты қабылдап отырған мұғалім үшін бұл ерекше жағдай деп ойлаймын. Ойы ұшқыр оқушының білімге деген ынтасы зор. Өзге балалар секілді ойынға құмар емес, ал гаджетке тіпті жуымайды дейді ата-анасы. Көбіне кітап оқығанды ұнатады, ал сыйлыққа әлем картасы мен глобус алғанды жақсы көреді екен. Мен өскенде шетелдерде жүргім келеді. Астаналарына барып, тілдерін үйренгім келеді. Әрсеннің басты арманы әлемді шарлап шығу. Тіпті қай жылы қай мемлекетке бару қажеттігін қағаз бетіне түсіріп те қойыпты. Биылғы жоспары Корея елі. Ата-анасы оның арман мақсатын жүзеге асыруға барымызды саламыз дейді. Әрсен ол үшін ең әуелі тілді жетік білу керектігін жақсы түсінеді. Қазір ағылшын тілін тереңдетіп оқытатын арнайы курсқа барып жүр. Алғашқы нәтижесі жаман емес. Қазірдің өзінде бес елдің әнұранын жатқа айтады. Жырым болып төгілегім менің, туған жерім менің, Қазақстаным. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.